Шіркін зымырап өткен күндер ай. Кеше ғана арамызда жүрген Жауынбай Мәнібекұлының өмірден озғанына 18 жыл өтсе де, оның жарқын бейнесі әлі күнге елесте. Жауынбай Мәнібекұлы 1966 жылы 1 қаңтарда қазіргі Өзбекстан Республикасы Науаи облысы Аяққұдық ауылында көп балалы отбасында дүниеге келген. Кіші жүз Шөмекей Қаратамыр руының ұрпағы. Екі қыздан кейін өмірге келіп, әке сенімін ақтап өскен, әке тәрбиесін бойына сіңірген ұл болды. 1973 жылы мектеп табалдырығын аттап, 1983 жылы білім ордасын аяқтады. Жастайынан адалдықты серік етіп, достарына берік, сөзіне мығым, еңбекқор, ер жүрек азамат болып қалыптасты. 1984 жылы 86 жылдар азаматтық борышын абыроймен атқарып келді. 1988 жылы Зәуре жеңгемізбен шаңырақ көтеріп, бақытты отбасының іргетасын қалады. 3 баланың Асқар Таудай әкесі атанды. 2001 жылы ата мекен Қазақстанға қоныс аударып, Теміртау қаласына табан тіреді. Ол кісі өмірдің ақ пен қарасын айыра білуді, адал еңбек етуді балаларына сөзбен емес, ісімен үйретті. Қолынан келсе ешкімнен көмегін аяған емес. Адамгершілікті, сыйластықты бәрінен биік қойды. Талай жанға демеу болып, дұрыс жол табуына себепкер болды. Әкеміздің қарапайымдылығы, кең жүрегі, шынайы қамқорлығы біздің мәңгі жүрегімізде. Бүгінде артында қалған ұрпағы балалары, немерелері оның шырағын өшірмей, аманатын арқылап келеді. Біз үшін ол тіршіліктегі тірегіміз, ақылшымыз, Асқар Тауымыз еді. Енді міне сол Асқар Тауды сағынышпен еске аламыз. Жаны жәннатта, иманы жолдас болсын. Алла тағала марқұмның жатқан жерін жайлы, топырағын торқа қылғай, әруағы разы болсын. Өресі биік көрінген, өттің ау ертек өмірден, еске алар мәңгі ел жұртың шығармай сені көңілден.